Мансұрға бір жылдан кейінгі хат. Иә. Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге әдеттегідей мен Мансұр. Достар, егер де сендер осы видеоны көріп отырсаңдар, онда сендерден үлкен поддержка күтемін. Ал видеоны превьюнан немесе тақырыбынан оқығандарында мен бір жылдан кейінгі Мансұрға хат жолдаймын, видео хат дейді ғой, сондай жолдайтын боламын. Мен білмеймін, о кезде мен может ютуб түсірмей кетемін, немесе блэкрашаны тастап кетемін, немесе вообще блэкраша кірімпісі жабылып қалар. Но мен енді рисковать етіп, мен енді болашақта білмеймін ғой, сол үшін де рисковать етіп осы видеомды салып отырмын. Иә, әрбір адам өзінің болашағына цель немесе мақсат дейді ғой қазақша, немесе оны бір сөзбен айтқанда арман. Иә, менің арманым бір жылдан кейінгі Мансұрға арманым қандай деп отқан боларсыздар. Иә достар, бүгін 22 желтоқсан 2022 жыл. Иә, ровно осы келесі жыл, то есть 2023 жыл 22 желтоқсан күні осы видеоны мен осыған ответка ретінде видео шығаратын боламын. Иә, ол кезге менің арманым бағана айтып өткендей 1000 подписчик және де жақсы бір дамыған, осы Саратов серверінде дамыған семьяны ұстау, иә, соның лидері болу. Ол қалай? Мысалға мен семьяма примерно 30-40 бала прям активный балдарды жинау және де тағы да басқалары. Оның бәрі сенен зависит. Мен ол кезде уже может активім ұнамай видеоны ютуб тастап кету мүмкін. Сондықтан да маған мотивация ретінде каналыма тіркеліп, видеома лайк басып, жылы комментарийді жазып кет. Сол арқылы мен өзіме жақсы мотивация алып, может сол кезде мен уже не только 1000, а 10 000 подписчикке жетуім де мүмкін. Сондықтан да всем пока-пока, чао.